Таза Қазақстан экологиялық акциясы басталғалы Жамбыл облысында 12 000 тоннаға жуық қоқыс шығарылған. Бүгін Қарасу каналының 20 шақырымы күл қоқыстан тазартылды. Ал Жезқазғандағы Кеңгір көлінің жағасынан 5 тонна қоқыс шығарылды. Жағалау тазартылып, қураған ағаш бұталары кесілді. Жезқазғанда арнайы жасақталған 2 жағажай бар. Әрине, бұл 90 000 тұрғынға аздық етеді. Болашақта жасанды көлдің жағасынан саябақ салынады. Ол үшін облыс әкімдігі мен жерасты байлығын игеруші компания арасында арнайы меморандум жасалды. Біздің миссиямыз мына қала ішілік емес, қала сыртын тазалау болып табылады. Яғни үлкен көлемдегі қоқыстарды шығару. Жазғы демалыста адамдардың көп демалатын жері өзен көлдің жағаласы болса, осы біздің Кеңгірдің бойын таза ұстау қазіргі біздің басты мақсатымыз.